Assalamu alaikum, hürmetli dostlar. Kasette Ramazan ayındağı ustap jatırgan orazalarınız kabıl bolsun. Meni körüp otırgan barşa dostlar, körermendер, jerlestер, barlığıңызды arnama jazılığa şakıram. Janaydar Bolatbekulu arnasımen birge bolıңыздар. Aldağı uaqtta sizlerge sapalı, jaqsı kontenttер ısınуға wәде etemin. Endi bugün bizde jaңа video, jaңа şıгарылым. Жалпы осы Рамазан айында өз өзіме сыйлық жасауды жөн көріп, спорт товарлар сататын дүкеннен үш түрлі зат алдым. Оның барлығын сіздерге қазір көрсететін боламын. Ең бірінші алғаным ол Жгут резинка, яғни бұны балуандар көп қолданады. Оқушы кезімізде, мектеп кезінде қазақша күреспен, самбо дзюдомен айналыстық. Сол себепті осы жгутты сатып алдық. Қазір ашып көрсетемін. Жалпы осындай ұзындығы 2,5 метр. Алдағы уақытта осыны бір үйдің ішіне бір жерге байлап тартып көрсететін боламыз. Екінші алған затым енді бұның қазақша атауын білмедім. Жалпы скалкалка орысшасы секіртпе деп те айтады мүмкін. Менің қолымда скальпель. Қазір осыны ашатын боламыз. Құрметті достар, енді үшінші алған затым салмақ өлшейтін құрылғы, орысшасы электронды весы, электронды весы дейді. Витек деген компанияның шығарған өнімі. Қорабымен астайын көрсетейін. Жалпы түрі осындай 180 килограмға дейін өлшейді. Және сағаттың жіңішке батарейкасын салғаннан кейін істейді жалпы. Батареясы алған кезде салынып тұр. Құрметті достар, арнамызбен бірге болыңыздар, арнаға жазылыңыздар, қоңырау шалып басыңыздар, қазақ контентті бірге дамытайық, сіздерге деген құрметпен мен Жанайдар Болатбекұлы.